Жігіттер, ойын арзан, күлкі қымбат. Абай. Жігіттер, ойын арзан, күлкі қымбат. Екі түрлі нәрсе ғой, сыр мен сымбат. Арзан, жалған күлмейтін, шын күлерлік, ер табылса жарайды, қылса сұхбат. Кейбіреу тыңдар үйден шыққанша, кейбіреу қояр көңіл ұққанынша. Сөз мәнісін білерлік кейбіреу бар, абайлар әрбір сөзді өз қалынша. Шын көңілмен сүйсе екен, кімді сүйсе, бір сөзімен тұрса екен, жанса күйсе, қырмызы қызыл жібек бос балалар, оңғақ бұлдай былғайды бір дым тисе. Керек іс бос балаға талаптылық, әртүрлі өнер, мінез, жақсы қылық. Кейбір жігіт жүреді мақтан күйлеп, сыртқа пысық келеді сөзге сынық. Кемді күн қызық дәурен тату өткіз, жетпесе біріндікін бірін жеткіз. Күншілдіксіз тату бол шын көңілмен, қиянатшыл болмақты естен кеткіз. Бір жерде бірге жүрсең басын қосып, біріңнің бірін сөйлеп сөзін тосып, біріңді бірің ғиззат құрмет еткіз, тұрғандай бейне қорқып жаның шошып. Жолдастық, сұхбаттастық бір үлкен іс, оның қадірін жетесіз адам білмес. Сүйікті ер білген сырын сыртқа жаймас, артыңнан бір ауыз сөз айтып күлмес. Күйлеме жігітмін деп үнемі ойнас, салынсаң салдуарлық қадір қоймас. Ер жігіт таңдап тауып еппен жүрсін, төбетке өлекшенің бәрі.